Сәлем достар, бүгін біз осындай морковный торт дайындаймыз, яғни сәбізді торт дайындаймыз. Бізге қажет ингредиенттер: бірінші 4 жұмыртқаға құмшекерді салып миксерлейміз. Оның үстінен күнбағыс майын қосып миксерлейміз. Енді ұнымызға разрыхлитель мен соданы салып, араластырып, жаңағы массаның үстінен 3-ке бөліп қосамыз. Жаңағы ингредиенттердің барлығын жақсылап араластырып болған соң, үккіштен өткізілген сәбізді қосып, күрекшемен араластырамыз. Оңнан солға қарай араластыра береміз. Және де бұл торттың тағы бір ерекшелігі, оның ішіне жаңғақтар қосылады, сонымен ол тәтті болады. Тестамыз дайын болды. Енді диаметрі 22 сантиметрлік формаға тестамыздың барлығын құйып, 180 градусқа 45 минутқа пешке жібереміз. Келесі кезекте кремін дайындаймыз. Кілегейдің үстінен қант ұнтағын қосып миксерлейміз. Творожный сырды қосып миксерлейміз. Бізде қою крем пайда болады. Бисквитіміз суыған соң аламыз. Міне біз осылай кесіп алдық. Үлкейіп кеткен керек емес жерлерін осылай кесіп аламыз. Сол кезде бізде түзу торт шығады. Осындай керек емес жерлерін кесіп алыңыздар. Енді осы бисквитті 3-ке бөлеміз. Өздеріңіздің қалауларыңызша 2-ге бөлсеңіздер де болады. Мен жіппен бөлдім, пышақпен бөлсеңіздер де болады. Мен үшін жіппен бөлген оңайырақ. Енді кондитерлік қапшыққа жаңағы істеген кремімізді салып аламыз. Кальцоның ішіне бисквитіміздің бөлшектерін салып бастаймыз. Міне біріншісін, қалған бөлшектерді де дәл солай жасай береміз. Тортымыз дайын болып қалды. Міне керек жерлеріне қалған кремді жағып, дұрыстап, түзулеп торт жасаймыз. Осы шпательдің көмегімен түзулеп, бір келкі торт жасап аламыз. Тортты өз қалауларыңызша әсемдесеңіздер болады. Осылай видеодағыдай етіп әсемдесеңіздер де болады. Өте әдемі торт пайда болады. Міне біздің торт дайын. Біздің арнамызға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.